Қуанышта да, қайғыда да, шаттықта да, жайшылықта да бірге боламыз деп уәде берген қыз бар. Сіз қалды, сіз кешірім, неге бергеннен кейін сіз қаланды кредит қабылдайсыз. Яғни өз теңізде қалмақсыз. Олай болса, құрметті жастар, жағынырақ келер неге бірге кітабынан қол қойдарыңызды сұраймыз. Жақынырақ келіп жастардың некесін көлемін оларыңызды сұраймыз. Қазақстан Республикасының неке және отбасы заңына сәйкес наурыз айының 20-шы жұлдызы 2014 жылы сіздер заңда некеге тіркелдіңіздер. Бүгінгі күннен бастап сіздерді ерлі зайыпты жас жұбайлар деп жариялаймыз. Жас жұбайлар кездескен күндер, мойымаңдар мақсаттарға жетіңдер. Бір-біріне дәл бүгінгі сезіммен өмір бойы ғашық болып өтіңдер деп сіздердің мәңгілік махаббаттарыңыздың белгісі ретінде неке сүттеріңізді алмастырып, бір-бірлеріңізді құттықтап қоярыңызды сұраймыз. Ал енді сіздердің өмірлеріңіздегі алғашқы отбасылық құжат неке туралы мемлекеттік куәлікті Ақжелкен неке сарайатынан құттықтап табыс етуге рұқсат етіңіздер. Құрметті жас жұбайлар, ағындауларыңа бақыт пен адал махаббат, тату-тәтті өмір тілейміз. Осы тұрған барша қонақтармен бірге 25 жылдан кейін күмісті тойлауға шақырамыз. Бақытты болыңыздар, жолдарыңыз болсын, сау болыңыздар. Рахмет. Мінекей қадірмен ағайындар. Асылда тас, таста тас, жақсы тастамас, тіршілікте керегі қосылай берсін басқа деген. Мінекей Олсасы болашаққа жол бастаған екі жастың өмір тарихындағы алтын әріппен жазылған алғашқы күннің куәгерісіздермен біздер болғалы отырмыз. Таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін дейді Нұреке. Бақтарыңыз ашылсын. Елге сыйға үлкен шаңырақ, үлкен азамат пен азаматша болғаныңызға тілектес. Біз мынау ағайынның қошеметі сіздердің құрметтеріңізге. Енді кезекті жұбайлы жұртта той төріне дастархан басына шақырғымыз келеді. Бір тамаша әннің кезегін осынау шаңырақтың жиені Нұрсилаш қарындасына ұсынайын. Бүгінгі егіз бойында жарасқан жұбайлы жұртты дастархан басына орналастырайық.
құрметті ағайындар. Арсандығым ашылды, ішінен шашылды деген. Думалдың ойымыз бастапта кетті. Жұмайды жұмға жайменен жайғасы орнықсан, орын осындарыңыз өтеміз. Мынау бір шемнің су қазандың еншіге бөлінбеген несібес дейді. Осынау думалды тойды өздеріңізбен бірге бөліссек деп, Дин апам өзі басшы болып, ұрпақтары қосшы болып, мінекей келіп дастарханның төрінде қасиетті мерекенің тұсында баршаңызды жиып жатыр. Осыған мерекеміз құтты болсын, төрімізге келген думанды тойымызда ұзағынан сүйіндіргей, анау келекен дастарханның төрінен ас атасы наннан бастап пісіп деп, бір қатарларыңыз әлде қашан бастап кеткен тағамдардан ресми түрде тағам алуға рұқсат берген тағайындар. Дәм алыңыздар, түтетіп, ұрпақтарының ардақты анасы болып, келе шығаратын ақжаулық желбіреген отанасы болып отырған Дин апамызды төрімізде. Енді рұқсат болса, думанды тойымыздың алғы сөзін бастамас бұрын, анау құрметті Кенжетай әкеміздің рухына орнымыздан бір мезет көтеріліп, бас иіп, думанды тойдың қош келдің тілегін той едірден сұрамақпыз ағайын. Бек рахмет ағайындар. Бүгін қуаныш, бүгін той, көңіліміз бұзбайық. Бір қайғыменен бір қуанышты кезектесіп келетін бұл табиғаттың қатал тазалығына, дегенменен қайғысы азырақ, қуанышы молырақ болсын деген тілек бар. Енді ортаға келе шаңырақтың отанасы құрметті Дин апамды, және де сонау Кенжетай ағамның інісі Болатты бүгінгі думанды тойдың төрінде ортамызға қарындасы Күләнді думанды жақсылықтың төріне шақырғымыз келеді. Келіңіздер апа. Бәке, Күлән апа, ортаға шақырыңыз. Келіңіз апа. Мінекей, апам қырдың қызғандағындай болып келе жатыр. Той баласын алғашқы тілекті бәке өзіңіз бастап берсеңіз мінекей. Қадірлі ағайындар, бәрді қош келдіңдер, құдалар, қадамдар құтты болсын бәріңізде. Бүгін енді ағамыздың шаңырағында қуаныштың жатыр. Ағамызда бүгін бір аунап жатқан болар енді. Рухына тие берсін деймін, аталар рухына тие берсін бәріне. Енді қуаныш ұзағынан болсын. Мына ініміз бүгін шаңыраққа келін түсіріп, қадірі құтты болсын түсіріп жатқан айналайын. Бақытты болыңдар жастар. Алда құрып жатқан шаңырақтардың биік босағаларын берік болсын. Енді осы шаңыраққа қуаныш ұрпақ әкеліп, осыған дейінде ұлтарай жеңгем ағамдар келін түсіріп, бәрі жақсы бала, татты дәптір жатыр, соның ұрпақтың жолын қуыңдар сендер. Бақытты болыңдар дейміндерге. Құдалар қадамдарың құтты болсын. Осындай той тойға ұласып, бәріміз келіп отқан ағайын тұма, көрші көлем, алыстан келіп отқан ағайындар бар. Түгел келіп жатыр. Тәтемнің жерде құрдастар отыр. Бәріңде қош келдіңдер. Осы тойды жақсылықпен, қуанышпен өткізейік. Енді бәріміз соған атсалысайық. Енді бір жеңгеміз отыр, сол кісі алады. Қадірменді құдағайлар, мынау енді келіп жатқан құтты қадамдарыңыз болсын. Өздеріңіздің елдеріңізден ұшып, алтын тұстарыңызды мынау енді біздің шаңыраққа қондырып жатсыздар, бізге келіп қонған бақытты кісі болсын деген. Енді осы жерде, осы шаңыраққа деген ағайын тума, жора жолдастар, барлығыңызды мынау той шаңырағына келіп, өзіміздің қуанышымызды бөлісіп жатқандарыңызға мыңда бір рахмет айтамыз. Сіздің де шаңырақтарыңызда осындай той болсын. Мынау құдағайлар енді салып берген мынау балдарымыздың жолы, көпірі, алтын көпір болсын, екі ортада ақ жол болсын, осы балдарымыз бақытты болсын. Құрметті қонақтарым, қош келдіңіздер. Тамақ алып отырыңыздар, бәріңізде той жақсы өтсін. Бәрекелді, бәкеңе, Күлән апай, көп рахмет, енді сау болсын. Апамызға үлкен қуанышты жақсылық тілейміз. Зорынан сүйіндірге қуаныштарыңыз. Той төріне дастархан басына жасауға шақырамыз. Мінекей ағайындар, қорыққанменен қуанған бірдей дейді. Той жасап, келін түсіріп қосып жатып, той жасаған әрбір қазақ баласының басынан өтетін жай бүгін Дин апамның да басынан өтіп жатыр. Бұл кісінің көңіл күйін түсінікте тұрған шығарсыздар. енді дәм алыңыздар, тағам алыңыздар. Анау ұлым өсіп ер жетсе екен, қызым өсіп бой жетсе кетеді деймін. Таңдайында тәтті дәмін қалдыратын, алтынға да айыр бастауға қимайтын қуанышы сәт бүгін Кенжеқаның шаңырағында басталды да кетті ағайындар. Дәм алыңыздар, тағам алыңыздар, достағандарыңыз соқтырып, ақылас ниеттеріңіз соқтырып, бақыттың бал шарабы толы сусындардан егіз боздай жарасқан жұбайты жұптың ертеңгі бақытты ғұмыр үшін табиғаттарға санаған сусындардан көтеруге шақырамыз баршаңызды. Мынау той дегенде
Мамалай қуғасына демекші осы жақсылыққа сізбен бірге ортақтасып, әуе деген әнін мұңғырылған бейін, өнер шашу өтіп жатқан өнерпаз жігіттер де, шырқап салар әнші қыздар да, мұңғырылған билейтін биші қыздар да бүгінгі думанды тойдың төрінде ортамызда. Болады ағайындар, осы думанды тойымыздың тойаша тамаша әні болсын, тойымыздың басталған нұртыр мұрау, әкеменен анаға деген балалық бал махаббат пен, балалық бал марапат пен алғашқы тамаша әніміз болсын ағайын. Жұптарымызбен жараса той төріне биге шақырамыз. Әннің өнердің кезегі Жәнібек балаларымызда.
құттықтау лебізін арнауға үлкендерді шақырмақпыз, айтарыңыз бар ма? Тойбастар, мына Нұрланның жолдас жігіттері. Нұрекеңнің жолдас жігіттерінің атынан ән бастаған Жәнібекке. Көштердің атынан. Бек рахмет. Көр жақсы, тәңір ақысы деген ғой қазір. Бек рахмет құрметті көршілерімізге. Енді ағайын ортаға осы әулетіміздің үлкендері, көненің көзі болған, кешегінің арты, бүгінгі күннің қарты болған ағаларды, аналарды, жеңгелерді, абалар мен жезделерді той төріне ортамызға шақырмақпыз. Құрметті Дәметер анамыз тамаша көшті бастап, Асан Әлия, Алтынай, Болат Ұмсындық, Серік Алтынай, Ұлжан апамызды думанды той төріне шақырғымыз келеді. Кенжеханның жеңгесі, құрметті Иса Гүлнар, Исатай Бақытжамал, Дәурен Асия, Гүлнар, Серік Айгүл, Алымжан Салданат, Тоқжан, Орынша, Хамидолла, Шынаргүл есімді ағаларды, жеңгелерді, апаларды, жезделерді, аналарды той төріне ортаға көтеруге рұқсат етіңіздер. Алтын тонын болса да жаға менен жең керек, асқан батыр болсаң да ағайы туыс ел керек деген. Тәріңіздер ағайын, өрге шақырамыз. Билікті керуге болады. Апалар, өрге шақырамыз. Аз екен. Жеңгелер, абайлар сразу қызып кетеді екен, өксір. Той болсын, қош келдіңіздер. Қаяқты басасам болады? Азай басайсың. Дина апа, ортаға жақындап келуіңіз өтем, мұна бір жерге қарай. Азар ағам бастай ма? Ал бірекеңіз. Қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің ауылда осы үлкен қуаныш болып жатыр. Өзіміз бастап барып келіп едік. Осы келіндер алып келіп жатырмыз. Осындай үлкен қуаныш қой бүгін бәрімізге. Осы Кенжетай ағамыздың көрмей өткен қызы болса да біздер көріп жатырмыз. Аруаққа риза болсын енді. Көрмесіде артында қалған бауырлар бар, жеңгеміз бар. Біз бүгін Жаппас ауылына барып келдік. Өте жылы қабақпен қарсы алды, ұштық ұшақпен қарсы шығарып салды. Әлде бәрі ұзағынан мәңгілік болсын, 10 жылдық болсын деп айтып жатыр. Бәрімізге дұғай сәлем айтты. Жұрттар арасында айтып жатыр ғой жаңағы. Бай мен бай болса жорға жүреді, жары мен жар болса дорба жүреді деп. Сол жорғада, дорбасы да керек емес, тек екі жастың бақытты болсын, соны жеткізіп барын деп айтты. Сол екі жастың болашақ үшін біздер осы келіп сол кісінің сәлемдеп жеткізіп жатырмын. Мына екі нұрлы Бағдагүл, мана айтып өтті. Бағдагүл деп айтасыңдар. Бағдагүл деп атын айтып жатырмын. Құданың айтқан сөзін дословно жеткізіп жатырмын. Жаңағы ана құда ертелетін сөздерді артынан үйге барасың ертелтесіңдер өздерің. Екеуің бақытты болыңдар дейді. Мына көктемде келген қарлығаштың қос қанатындай болыңдар деп айтты. Мына армандаған арман қиял көп болады. Оның көп армандағаннан гөрі алдыңа мақсат қойған дұрыс болады. Сол мақсат, алдыңа мақсат қойып, сол мақсаттарға жете беріңдер. Бақытты болыңдар. Бақыт деген енді, бақытты бол дегенде, тілектіңде бәрі бақыт дегенде бақыт болмайды. Бақытты қолдан жасайды өздерің, екеуің бір-біріңе сыйлы болыңдар. Бір-біріңді сыйласаң, мана неше түрлі сөз айтып жатыр, өздеріңдер білетін шығарсыңдар. Сыйласаң кәттежді боласың, сыйласаң кәттежге келесің, сыйламасаң кәсаққа келесің дегендей. Мана оны сөйтіп айтып қояды да, ол кішкене тамадыға көмегіміз ғой деп айтып қояды да. Ал енді тілейтіміз бақыт дейміз.
Атамды көп адам ұстамай, жайлап микрофонды бере берейін. Тойшы қауым бүгін мына таздар әулетінде, біздің әулетімізде болып жатқан үлкен тойымызға қош келдіңіздер. Бәріңізге де осы тойды ат салысып жақсы жаңа басталып жатыр, бастамасы соны жақсы аяқтауып бірге сіздерге мына келген қонақтар сіздерге байланысты, бәріңіз үндемей, бәріміз жақсы көтеріңкі көңілменен осы қайнымның тойына қош келіп жатсыздар. Келген құдалар мына бәріңіздің орындарыңыз төр болсын, әр уақытта да мың жылдық құда болайық, екі орта тек ақ жол болсын. Енді қайынменен мына жастарға айтатыным, бақытты болсын, әр уақытта да тек екі жақтың ата-анасының тілегін орындап жүре берсін. Енді Бақтыгүлге айтатын, Бақтыгүл, сен біздің ауылға келген пана келін болмай, дара келін болмай, дана келін болып атануыңа тілектеспіз. Қысқадан қысқа. Ал сәлематсыздар тойшы қауым, жеңеше, аға мінжелер, қыстар бар. Таздың әулеті деген бір өте сабырлы да сыйлы әулет. Соның ішінде ағамызды жоқтатпай манадан бері атын айтып жатыр, өлі жүремей тірі байымайды дейді. Біз Таздың ауылындағы бір өзіміз бір санаулы қыздармыз. Қыздың тілегі қайда да қабыл болады дейді ғой. Ал енді мен Ақтаудан келген мына Болат ағамыздан кейінгі екінші қызбын. Менен үлкені, менен кішісі Ақтауда қалды. Менен үлкені Салтанат апамыз бүгін ауырып қалды, жездеміз мына қасымда тұр. Ал менен кіші қыздың қызы қасымызға Ақтаудан еріп келді. Мен де келін балам, мен келдім өзім. Өзімді таныстырып отырғаным ғой бірінші енді Айбек. Ал енді тойшы қауым, көптің тілегі көл дейді. Манадан бері құданың ауылынан бастаған, Жаппастың ауылынан бастап әдемі тілектер қабылданып айтылып кеп келген екен. Сол тілектің бәрі қабыл болсын, періште әумин десін. Жеңеше тек қызықтағаныңыз, бұған дейін де сіздің шаңырағыңызда келін де, немере де бәрі де бар. Сіз өте бақытты жансыз, тек бір ағамыздың орны кішкене ойсырақ баланы болмаса. Бәрі де жақсы болсын, алдыңызда жүретін ибалы да сыйлы келін болсын. Айтып жатыр ғой, дана да дана келін бол деп. Соны періштелер әумин десін. Тек өзіңіз деніңіз сау болып қалған жерде осы балалардың ортасында ауырам демейді, қайда да күлімсіреп жүре беріңіз. Сізде бір емес екі қуаныш, балаңыз да қасыңызға оралып жатыр. Соның барлығы да қуаныш, ана үшін барлығы ана жүре беріңіз.